беру астанасы Лимада мыңдаған мұғалім мен білім саласының қызметкерлері наразылық шеруіне шығып полициямен қақтығысты. Өйткені қарсылық акциясына қатысушылар парламент ғимаратының алдына жиналып жолды бөгеуге тырысқан. Осыдан кейін тәртіп сақшылары шерушілерді тарату үшін су шашып, көз жасаурататын газ қолданды. Ал акцияны ұйымдастырушылары биліктен жалақыны көтеруді талап етіп отыр. Көп ұзамай ел президенті Педро Кучински жыл соңына дейін мұғалімдер еңбекақысын тағы 30%-ға көтеруге уәде берді. Біз ланкес емеспіз, біз жай ғана мұғалімдерміз, тек бейбіт шеру ұйымдастырдық. Ал полицейлер болса алаңнан қуып су шашты. Біз өз құқығымыз үшін күресіп жүрміз.